Kazakistan'da 7 yılda boldum, bırak şimdi de ben 8-9 yıl burun Kazakistan'a birinci ret geldim. Al sol kezinde ben aspirant oldum. Yani ben disertasiya 7 yıl için geldim. Takırım Kazakistan'ın mal şarışlığı ben baylanışkan salta sör adet görüp dar. Sol takırıp 7 yıl için Taraz Kavası'na jakın alıgı durganım. Bir yılda. Al одан кейін Назарбаев университеті мені жұмысқа шақырған, сосын ана соңғы 5 жыл осы университетінде сабақ бердім. Ал біз қазір экспедиция шықтық. Мен осы жерге менің коллегия Захарай Кафрин және ұлттық музейден екі ғалым, Жақын Таймағанбетов және Талғат Мамиров мен келдік. Олардың мақсаты мысалы тас дәуіріндегі адамдардың табу үшін, олар әсіресе мысалы ол тас дәуіріндегі адамдардың тұрған үңгірлерді табғысы келеді. Сондықтан біз осы жерді кішкене араладып, үңгірлерді көріп көрдік, олар адамға лайк-лайк емес. Өкінішке орай олар біз адамға лайк үңгір алып табған жоқ. Мүмкін келесі жылда қайтадан келіп келеміз, соңғы үңгірлер табамыз. Біз шынында тек 5-6 күнге келдік, ол үлкен экспедициясы емес. Бірақ осы жерде біз Конор Аулия деген үңгірге көрдік. Және осында 40 үңгір деген бар, оларға көрдік. Және біз өзенінің бойында кешкені жүрдік, тек сұрып көрдік. Бірақ өкінішке орай, мысалы, тас дәуірінен қалған құрылдарды таба алмадық. Оларды неолиттік кезінен қалған тас, шақпақ тасты табдық, бірақ олардың басқа тақырып емес, негізгі тақырып емес.